Сендердің жоски активтеріне қарай менде де өзімнің активностімді көрсетіп сендерге күнде видео шығаруға тырысып жатырмын. Көп-көп рахмет сендерге. Бұл видео новый серверде жасалды. Ол серверді сендер описанияда таба аласыңдар. Мен оның барлығын қазір алда уақыт айтып кетемін. И бұл видеода сілмеген зат жоқ енді. Өздерің ойлап қараңдаршы. Бір үйді топор мен рейдеп тастадық. Қандай топорды ойлап отқан шығарсыңдар, оны да видеода көресіңдер. Мен сендерге түсіндіре алмаймын. Но бірақ ана жердегі анандай қылып 5 сатрат әдемі окоп жасағаннан кейін тағы да рейдеттің келе береді екен. Но бірақ бұл видеода тек қана топормен емес, басқа заттармен де рейд бар. И бізді өлтіріп кеткен адамдардан өш алған кездеріміз болды. Олардың үйінде жос рейдет тастадық. Поэтому осындай контент ұнаса, конечно же, комментарияға жазып, өздеріңнің бешеный лайктарыңды ұмытып кетпеңдер. Менің осы промокодымды жазып, саған бонус беріледі. Итак, біз деген новый серверде, емай, новый сервер ғанда қалай, мен фьюриде ойнайым, но бірақты мына жерде де түсіріп тұрам. Қандай серверде ойлап отқан шығарсыңдар, неге таныстырмадың деп. Қамен сендерге таныстырып өтейін қандай сервер екен. Бұл сервердің аты Trust номер 1. Бұл жақта сендер өздеріңіздің керек плагиндеріңізді таба аласыңдар. Менің ойымша, әдемі сервер сияқты. Оның ашылғанына 2 күн болды. И ол жақта онлайн ондай қатты емес. И поэтому, рас ойнап жүрген менің подписчиктерім болса, сол серверге кірулеріңізді сұраймын. Ол жақта тек қана бір сервер. Если адам көбейетін болса, бұйырса тағы да серверлер ашады. Поэтому активностеріңді әдемісін көрсетеріңдер, барлық затты описанияға қалдыратын боламын. Оларда еще уникальный плагиндер бар өздерінің. Оны видеода түсіндірем бұйырса. Мына жақта енді басқаша екен, картасы кішкентай ло фьюриден қарағанда, и қапталының барлығы қыс, мына жақ пустыня, мынау жаз да. Бізде деген RT-лар керек бүгін деген бар, о, менің ойымша ору, нормально так местада заправкасы бар, очистное сооружение, да, мына жақтарға ресурстар болады еще бізде да. Поэтому осы таудың үстіне или таудың асты жағына осы жерлерге бір супермаркеттің қасына құрастырсақ болады, переработчик болады бізде. И большая нефтеушка, маленькая нефтеушка, әлспауынсы тілмеген. Леон деген жаңа сфера жақтамын деп отыр еді. Катапля ақтырып, сияқты жаймен тонап. Бастаймыз енді не де болса выживанияны. Менде радиация сұрады ғой, ё-майо. Екімізге радиациядан өлеміз ғой. Артқа кел, артқа кел. Да-да-да-да, ё, үшін кәм кейін отысың ғой, нормально так. Мен қазір жүр алмай отырым мен. Да. Ема, менде жоска радиация болып кетті, уже бар ғой. Болды енді екіміз радиационный жігіт болып жүреміз, неғ? Мен ұлтат ет алшы келе. Сіз ұлтат етіп тұрсасың. Ойша, уже ма не? Ойша, мен ұлтат етті астында супермаркет шақарата бар шеш, мен қазір бірдеңе қалып келем. О, давай, тима қосыл. Так, давай, ондай олатын болса, супермаркетті дәл қасымызда тұр, қара. Так, нажақтан тіптіге жер тауып алам қазір. Шашыр сен жүре, мен қазір әдемсен. На жерге бункерский домикский сал жүрейін. Так. Мен уже өзімнің кәм придумать еткен бір бункер үй бар. Көрейік ал соң қалай болады екен. Так. Пока что соло замок қоя тұрамыз. Қазір металдың барлығын сұқитып шығарамыз. Байкер. Уже деген. О, зеленая карта. Ё-моё. Фьюзор ма? Фьюз да бар еще. Базара нет. Еще каяк бар. Так, канализация. А, чисто сооружение по мне жерде мне. Эрта харангдар. На жақта деген раттауым бар бізде, да? И очистный сооружение. Ё-моё, газ скрабка боимыз кам. Нормально так ресурс шаруымыз қалады. Ящиктерді, ящик бар ма жоқ па харакпай. Дала деген қап қараңғы. Это ой-бай-бай фьюз алып қалайық. О, топовой бадик на калаш. Зеленая карта. Переработчикті қарай бер бар. Так, бізге деген кодовый замокқа істелінді металл, найс, металлымыз бар. Бұл серверге біз Global Vibe-тан кіргеннен кейін бізге любой изучениеге оружиелер керек болды. Сондықтан да барлығын іздеп бастадық. Күннің жарығын күтіп отқан кезде бірінші самолет ұшып басады. Одан самолеттан аирдроп құлайды. И қарап тұрғанымызда аирдроптың құлап баратқанын көрдік. Әрине оған барамыз. Ең бірінші ол жақта ешкім болмаса ғой, ең бірінші біз лутат етіп алсақ, үйге хом жасап, үйге апарып тастасам идеальный болады, просто идеальный болады. Окей, кетім. Бля, вот этот, сені қарап. Хит. Сен хит бердің бе оған? Хит.
Вот, упал, упал. Э, на вот иди. Тихо, тихо. Я жалозен, где урод. Э, жить спегалар мзе, кеттік бізе. Все, если че, кездесіп қаламыз, көршол, көршол. О, ема аэрдропқа бірінші келдік па не? Жан жақта ешкім де өртіп тұрған жоқ. Мына жақта әдемі скалалар бар екен, да, кәмді, ема базары нет. Опана, опана, чо там, чо там, чо там. Сиха, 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 домой, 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 хом жасап отыр мен. Так, мына жақта деген, зелёный мен ұлтайтын жылатын жер бар еді, атада, да, карточка, менің ойымша, иә, иә, иә. Найс, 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 фьюзы тұрамыз ана жерге. Әкел. Так, фьюзы салынды. Қос жер. Найс. Е-мое, мынандай ертыларды мен бірінші рет ұлтайтып отырмын бар ғой. Мынау енді типа классика сервер болғандықтан мына жақта барлығын ұлтайтуге тырысамыз енді. Найс. Има компоненттер енді. Базар жоқ түсіп жатыр. Кеттік неде болса онда раттаунға. Так, нормально. Берсе бізде обычный лук, так, а берсе арбалет жасап алу керек, арбалетпен жүру керек. Огненный тауалсақ вообще идеально болады. Ашыл братчик, ахалай махалай. Найс. Так, ящиктер бар. Сочил! Сочил тауалған соң. Базара нет. Космодромға антират таптым, ё-моё. Біз скрабқа байытын болдық, неде олса бар бүгін. Барлық компоненттер тықып тұрса берек, пока бізге оружие тауалмағанға шейін. Походу. Кеттік онда очистное сооружение сияқтан. Красный карточка алвалай. Эш топовый. Ё-моё, мен әжерді привилегием қосылғанда вообще идеальный олатын еді ғо. Привилегием қосылғанда мен X4 минута чететін едім ғо, датава бар ғо просто. Идеально, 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 просто идеально. Тағы антират саған бар ғо, просто космодромды смело олта четеміз қазы. Красный карточка мен. Оу, мыналарды үйге апартып тастаймын да, қазы космодромды олта четеміз. О, решетка. Ай, бай, скилл ұттар түсіп жатыр ғой мына жерде деген. Даймын. Салдым. Так, күн батайын деп жатыр, тезірек ұлтайтып түсу керек та, үйге таю керек. Так, ашылды есігі. Все, идеально. Мына жақтан кіріп жатырмын сен. Так. Опана, енді, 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 ене жақта деген военный ящиктер бар екен, топовый да. Пожалуйста, бір любой бір нормальный так оружие берші. Эксповерт, ё-моё. Найс. Двушка. Просто идеально. 23 минуттан двушка шығады. Тут просто изучать системы, как раз труба миллион менде. И биржа нефтевышкалар күт күт қобызды кәм. Күт. Әдем, әдем лут. Просто радует. Экспо түсті и двушка. Найс. Хайс. Тағы да аэрдроп па не? Барай, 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 барай. Сен барай өрсін сияқ аэрдропқа қарата. Мен яқтан заттарды перерыбы келіктіра берем. И сен барған кезде мен саны топ келіктірам. Перерыбы келіктіріп тұсай на жақта. Найс, ё-моё, тағы да 426 скраб шықты, прикинь. Ема уже екінші аэрдроп ұлтайтын деп отырық қой, ё-моё. Давай, давай, давай. Сказал же, сказал же, просто, просто сказал же. Так, идеально, ё-моё. Спас, двушка. Пятерку ар еще, пилю, МВК, куртка, нормально. Так, окей, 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 ондай болатын болса. Үйімізді сықитып тұрып қазір улучшать етейік. Мен жақта адам, мен жақта адам. Арбалетпен, арбалетпен. Походу көрші ау деймін. Аталмай отырмын мен, кәдімгідей аталмай отырмын. Костюмнаймен. Мен вообще тигізе алмай отырмын анаған. Анау үшін костюмнаймен арбалетпен жүр, ауайла жабыстыр жүреді. Қаша тұр, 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 кабарым, кабарым. Костюны оқ жасауыншы. Кішкенші да, кішкенші. Ой, хорош. Арбалетін алып алайық онда. О, как раз топ кирка келіп берген ғой, бізге берген. Идеально. Көріп тұрмын мен оны, ар жақта жүр, супермаркеттің жанында. 200-де, жүр, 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 маған қарата кел. Кеттік натуре. Біз емес, өз бастады ғой вайнаны. Ой, мен дәм алдым ғой. Урод! Бердім тағы да, хит бердім. Мешок дәл алдым да отыр ғой. Бердім хит. Хорош. Жестко түсіне ана ора, прям жестко түсіне. Начежнымен күте алмасын, ауайла. Хит бере алмай отырмын, хит бере алмай отырмын. Бердім хит. Саған бердің ғой. Жоқ, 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 саған емес, анаған бердім. Құлаттым, құлаттым, құлаттым. Мешок.
Да бизге деген привилегия берилди вообщем, да, мана жасамай калып эт. Энди осы да жасайт чыгар деген үмүтөм. Иисусун бизде неламайка бар. Так, оо, мине жасалды привилегия. Ура, деп осын айтты да, кәдимгидей да. Бизде деген әдемі привилегия бар, оны қазір бұйырса алатын боламыз. Үшінші верстагымен бірге. Еще мен жаңа жақта изучать етіп жатырмын. Иисусым бізде қазір неламайка жасалып тұр. Бұйырса ножбен, жаймен үндемей твиздің үйіне рейд жасап кетеміз бұйырса қазір деген. Твиз, оны ештеңе білмейді. Менің ойымша әлі фармитет, нормально так ресурс фармитет жүрген шығар. Заттарымыздың барлығын изучать етіп жатқан кезде картаның ішінен ең бірінші карга шықты. Өздерің білесіңдер, каргадан миллиондаған ресурстар түседі. Эскраптар түседі, или оружиялар түседі. Поэтому біз каргадан қалғымыз келген жоқ. Братишка, лодка бер маған. Ема 200 скраб, если честно, бар ғой да, бір лодкаға, ну, жалко бар ғой, если честно, жалко. Но бірақ енді карга үшін не істемейсің, дұрыс па? Түннің ішінде барайын тұр ғой каргаға. Ботларды қорқытып скример болып. Менің ойымша ботлар тұрған шығар деген ойдамын. Жалпы, бірінші мүмкін бет ал, Леон. Сенен бұрын мен мүмкін беттім, бұл так онда астына қарата кеттім мен. Все, болды, мен астындамын. Өзің айдап, өзің кіре бер. На натуре, голову. На еще в голову, берге енді, басыңа жабыстырам қазір. Ема! Спас! О, қосай, сен крейттерді қосай бер, мен компоненттерді лутать етіп шығам полностью. МП5! Болтовка! Идеально өртейміз мынаны қазір. Үйлерді бар ғой, андай ағаш есікпен тұрғандарды өртейміз. Мына жерде бір боты бар екен. Так, бір, екі. Оо, таксишка. Ема, просто идеальный Томми Ган. Ема, на автоматтарды ала сыйған. Екіншісіне чё там? Калаш, сишка, тағы да. МПК есік. Ема, үшіншісіне не шығады? Үшіншісіне не шығады? Калаш нешеден шығады қазір? 19 сағаттан кейін шығады екен калаш. Ема, ал. Нормально так автоматтар, нормально так изучениелер. Ол надо бұйырса 7 минут қалды енді. Мынада деген еді, манадан берілмеген заттарды берді. Мынадай мусор заттарды лақтыр натуре дейін байыға келіп ал. Мен зімбейсің ғой мынандай заттарды бар ғой. Ағаш есіктерді алып, металлический МВК есіктерді қою керек бізге бар ғой. Так, ондай болатын болса бар ғой, үйіміздің полностью обостройка жасайық. Үйімізді улучшать етейік, мына киттерден заттарды алып, үшінші верстак алуымыз керек мына жерге. Есіктерді барлығын ауыстыру керек, в общем, кәдімгі барлығын по полному сықитамыз ғой қазір. Йо-майо, заттар берілген ғой кәдімгідей бірінші киттің өзінен. Ай-бай, бұйырса скрафт етіп, то есть изучать ететіндей заттар көп мына жерде. Оу-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Тағы да кит алдым ғой, прикинь, екінші китті алдым просто. Үшінші верстак, екінші верстак. Игровой зат бар еще, қазір оны қоям, қазір сықитып ойнаймыз қазір бұйырса. Так, үйіміз деген полностью бітті, в общем. Менің ойымша енді жоске болған сияқты, мынаның астының барлығы бункер, екі этаж, үш этаждық үй болды. Но барлық жерлер терезелмен, анаумен қапталған, мына жақта енді есіктер деген өзің жабасың. Мынаны алып тастау керек үстіндегі. Менімше идеальный болған сияқты енді. Үшінші верстак қойылды. МВК барлық жерлер. Каргаға бардық, оружиялар алдық. Енді питон блоктан шыққаннан кейін әрине біз нефтевышкаға баруымыз керек. Бірінші маленький нефтевышкадан бастайық дедік. Так, если честно, да, мен мына затпен деген бірінші рет жүзейін деп отырмын, поэтому қалай болатынын білмеймін, мынаны қалай қояды? А, қасымызда деген рыбна деревня тұр екен, поэтому қоймай тұр екен. Так, мен походу наоборот қойып қойған сияқтымын ғой, да? Эй, сен ана жаққа, мен мына жаққа. Все, тіп-тіке, тіп-тіке. Мен мына жаққа кетпаттым, давай, айналдырмыз түсіп. Вообщем, мен мышканың ататын жағын басам, сен атпайтын жағын бас, шприцел дейтін жағын бас, шеш, вообщем. Кішкене бұрамыз әрине, кішкене бұрамыз. Өлтірдім, өлтірдім. Так, осы жерге қадайымызда енді, оп, секіріп кетеміз. Білмеймін, каягымыз енді қаяққа кететін. Кетсе кете берсін, жол болсын, не де болса.
Давай көтеріле бер, мен түсіндемін ош. Кетті біреу тағы да. Просто идеально ғой, попадание просто в точку. Уа, кто-то та IQ. Артынан қолап кетер. Размотали на туре Хазы Кингдерді. Тағы да бір бот қалды, и осымен меніңше боты болған сияқты. Ондай болатын болса красныйды ашайық, то есть синийді и потом красныйды. Оны сүйіп тұрай. Никас Егор, аэродроп алып қайтам и хил алып қайтайын, сенде хил шприс біткен шығар. Ал енді үлкен ботлар айырайық түннің ішінде. Кеттік. Бердің басына. Қабе өлімге. Мен кетіп адым. Қаш, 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 қаш. Үші өжір ғым, нәқта. Үші төрте өжір. Дым алмай ақой, нәқтан келіп заттарыңыз аласын, мұна ботлардың бәрін өлтіріп отырмын мен деген өжі. Біреу қалды тек. Түннің үші қой үші, емай, нефти үшкада деген. Неудобно вообще. Үші үсіндегі формуларды қап қараңғы. Қап қарат өздім көрінбейді. Өлмейді, терминатор кәм, терминатордың баласы ау деген бақ болды. На, натуре, қазы кең, ұйықта. Оооо, граник берді, но бірақ. Әрине граниктің фугасынай жоқ. Ей, бірақта жүрекен ғой пулеметчик. Оооо, үш фугасынай берілді. Найс. Так, ондай болатын болса ал кеттік ал. Дәл осы центрге кәдің біде екі аэродроп кетеді. Біздің екі аэродроп келді ал. Леон, біріншісіне не бар екен? Оооо, разрывной. Разрывной. Так, екіншісінде еще разрывнойға плюс глушақ қо прикинь. Бас заранее, еще топ маска. Енді бағадан бері отыр, қарын ашып кетті. Тамақтан отыр едім. Мынандай жесткий аирдроп берген ғой. Серьезно? Ема! Мен мынандайды вообще күткен жоқпын, вообще. Ойлап қараңдаш, мынау қайдан келген адам, мынау қайдан келген мал мынау деген. Ема. Не деп болсам, мынау молодец енді бар ғой. Ну, если честно, мен мынандайды вообще ожидать еткен жоқпын. Нефтивышканың ішіне келген адам бес шумна, даже екімізді естіген жоқпын онда. И душкмен паттаймынға келіп тұр ғой. Екімізді бір бұрақтан өлтіріп тұр еще. Е, әлге дейін шок болып отырм ана адам қалай келіп қалғанын. И потом есіме түсіп кетті. Мана мен аирдроп шақырғанға ол көріп келген сияқты нефтивышканың үстіне. И ол еще бес шумына келді. Ну, не де болса, ненде екен. Но ол баланы бұйырса алдағы уақытта кездестіресіңіздер. Бізден алған лутты қайтып алатын боламыз. И үйімізді түсінбей отқан кезде твизді қарадық. Твиз үйінен шығып кетті ма екен, еле бар ма екен. Ол пока что серверде отырды. И оның бір көршісі болды. Кішкентай кебеткідегі. Жәймен соны гоин деп етіп, рейдет тастайық дедік. Краник урон жетпейді, урон жетпейді ол. Бір есік сындыра алмайсың ғой үшеуімен. Алты фугасқа бір есік сынады. Тұрды мына, тұрды, тұрды. Давай гоин деп етейік, давай. Ебасе, мен итеріп барады соны. Мен үйге барып қайтамын. Мынада мешок сияқты, мынада дым жоқ сияқты. Үйге барып қайтамын, оқ алып қайтамын кішкене неге. Дәл осы кезде бізді деген үйде фугасына граната болу өтім екеу. Граниктің оқтары. И жаңағы үйдің бер жағындағы есігі метал, и ар жағындағы ағаш болды. Үйден оқ алып келуге баратқанымда, Леон уже оны гоин деп етіп сат. Оның бір есігі ашып қалды. Ағаш есікке барып, фугаспен сындырып тастайық дедік. Кетім, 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 кетім. Фугасына граната алып кетірім. Суф! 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 Просто easy raid! 500 скраб! 500 скраб! Ема! О май гер, был! Давай да сыртқарақ қой. Ема, нормально так компоненттер бар екен, весло бар. Так, по ресурсам қалай? Идеальный по ресурсам, просто идеальный. Шын, шкафын ұлтайтын шығар?
Иманағы үш фугасыны дәл келді ма дедім ғой, просто дәл. Ал енді твиз, братчке, үйіңді дайында натуре. Как раз твиз үйінен шығып кеткен, ошым үйін деген нормально так аппетит сапты қазір. Жаңа мен ана үйіне оратқан кезде көріп қалдым. Сыртының барлығын қаптапсам, бізде деген оған лестница бар. Ойлады ау деймін, серьезно осылар түнде резидент мен де ойлаған шығар. Кәдімгі сыртының барлығын сықиып қаптап қойды, не де болса. Лестница бар ғой бізде деген. Енді пока рейд сачелдер, сишкілер ашылмағанға шейін осындай контент жасалатын енді сендерге. Ұнайтын шығар деген ойдамын енді әрине. Қандай контентті ойлап отқан шығарсыңдар? Леонның қолында деген бір топор болды. И сол топормен рейд жасайтын боламыз бұйырса. Подверем. Оны қалай жасау керек екен қазір айтып кетем. Бұл серверде магазинде неломайка деген зат бар. Соны активировать етсең, қолындағы заттардың хпсы кетпейді. И сонымен твиздің үйіне рейд жасаймыз. Пока заттар разблокта кезде. Так, не де болса онда. И походу менің ойымша трактор мен алдында деген мана басында үй ол кибеткісі былай тұрды. И кибеткі былай мына жақта есік болды мына жерде. Қапталдарына буфер салған. А. Бір рет ұшын. Не болды? Так, не де болса бар ғой, менің ойымша лутовой міне лутбокстың тұрған жері ау деймін деп ойлап отырмын. Көрейікші ал, мен қарашы, кемкі мен неше хпдан кетіріп тұр, қарашы. Әлі кеткен жоқ. Енді кетті. Так, енді менің ойымша, мынадан кейін менің ойымша да былай ойласақ та, пока что Леон не істеші, мына үйін анализировать етіп жіберейінші, жалпы да мынадан арты осы жер лутовой артына буфер салмаған. И осыдан былай, ода деген екі есік, сосын тағы бір есік, мына жерде тағы бір есік болу керек. Үш есік қой. Менің ойымша бір жарты сағаттың ішінде уже рейд жасайтын сияқтымыз ғой бұның үйін деген қазір. Шыны керек мен жарты сағаттың ішінде бітіреміз деп ойладық осы үйді деген. Бір есіктің өзін 40 минуттай орған шығармыз. И одан кейін тағы да металлический есік бар. И вообще қосқан кезде біз деген 1 сағаттан көп отырдық. Топор мен рейд жасаймыз деп. Но менің ойымша сендерге ұнайды деген ойдамын ондай рейд. Ұнаса енді лайктарыңды ұмытпаңдар. Ай, мана рейд ету қиын екен ғой. Де? Мен ойлап едім месседжесін ауру кәдімгі бір 10 минуттың ішінде рейд етіп тастаймыз ғой деп есікті. О! Неужели? Ема енді бізге жарық керек қой мынаның ар жағында есігін көру үшін. О, таптым. Ема бір есігін зорға сындырдым, енді екінші есігіне көшіп отырық. Ема, неужели? Так, енді мынаны сен осы жерде бол. Мен үшін кил жасайм. Барлық заттарымды қайтадан толтырам, а то деген мынау мен деген мен өлем қазір. Алты қып салды, ал последний патрон. Кел, Леон. Неше ресурсы бар деп ойлайсың бұл твиздің? Ноль. Мен де сол ноль деп ойлаймын. Так, бірінші кіреміз. Так, костерді қараймыз. Костерді жоқ. Шумсе. Бір танкі. Турель, бур. Ема, 10 сағат бір танкі. Тушка, хазмат, сачель? А менде сачель бар ғой. Мынандай стол смешивание бар екен. Турель бар тағы да, огнемет турель. Ё-моё. Сачель неше? 16 сағат. Компоненттер. Миллион. Серьезно? Мен басылмаймын да? Басалмай. Так, кодовый замоктың артына кәдімгі бір замок қойып қойған ба? Мы жынды неме. Ема, сера базар жоқ екен, не де болса. 7900 металл. Давай, сындыр. Питон минат. Или душик минат. Давай, не бар. Ема. Молодец, я твизкам нормально так фармить этот тапсон, да? Ай, красавчик. Мен ағыра еді, забагынный. Нағыра. Кодовый замок тұғыра. Так, не дейін ұлса, онда мына заттарды, мусор заттарды, мусорға лақтырамыз, сытырамыз. Енді керек өзімізге ресурстарды алайықта перенос жасайық құрсын. Сендерге әдемі контент жасайын деп, танкіні гранатамен жарғым келді. Но бірақ мына жақта деген гранатаның өзі де блокта болады екен. Поэтому біз танкіні гранатамен жара алмадық.
Менің өмші әдемі контент болатын. Өздерің комментарияға жазып кетіндер. Скраб далаға кетпесін деп, барып казино ойнақ бірек дедік Город Бандевтің ішіндегі. Мүмкін бірдене көтеріп қаларымыз. Так, 642-ні неге қоям, үшім, бұңға мұнаны қоям. Мұнаны қоям. Кетті ал. Да, қызыл түсі қара кетті. Қасыл мүмкін. Ема, 10 түсті ма? 10 түсті? Оңға 81 дейін скраб қойып едім, 935 скраб имит етіп алған сол. Кетті ал онда. 3 пен 20 үшін. 20 2680 скраппен келімді 2400 қопыр екен. Хей, болдық, болдық, құрсын. 3,5 строчка изучение кетті, просто бар. О май гер, бұл. Ал, кеттік алай. Кім батайын деп отыр как раз. Так, осыдан былайынан қоямыз. Осыдан былайынан қоямыз. Так, қай жеріне атады екен мынаның? Факел керек, факел, факел. Давай, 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 давай. Әне кетті, әне кетті. Тағы да кетті не. Найс. Ема. Дима, просто Дима. Ё-моё, но нағыз варокам. Әдім видео олған сияқты. Мені қарай, мені қарай. Подожди, подожди, подожди. На көріністі көрсетейін де, тұра тұршыш. Ия, менің ойымша әдемі видео болды. Но бірақ бұл біздің бірінші күніміз. Екінші күнде уже жесткий рейдтер басталады. Келесі күні серверге кіргенімде Леон уже азымас ресурс фармить етіп қойыпты. Будущий рейдтерге. И сол ресурстарды көрдім да жаймен, разырнаймен, сешка дайындайын дедім. Кешегі бізді нефтеушкада өлтіріп кеткен қазы іздедік. Соның үйін рейд етіп, кешегі бізден алған ресурстарды алып кетеміз дедік. Так, бізде бұл сервердің деген осындай бір әдемі заттары бар, мына жерде бар ғой. Так, вы получите дейді полноценный калаш. Что делать дальше, с ним вам решать, дейді. То необходимо предмет для крафта, дейді. Үш берданка, екі юка керек екен. Прикиньте, так, жасақ көрекші, давайте. Так, давайте, міне, үш берданка жасадым, и екі юка жасадым еще. Так, жаңағы калашты крафтетіп көреміз. Мына серверде бұйырса, ойнап жатсаңыздар, сендерге калаш керек болса. Кәм, сендерде калаш изучен болмаса, сендер калашты былай-былай шығара алмасаңыздар, сендерге деген возможность бар, мына жақта крафтет алуға. Міне, просто 2-3 берданка жасайсыңдар, 2 йока, дым, ондайға зат керек емес. И просто создать істесіңдер. Вы успешно крафтили оружие. Міне, прикиньте, ака шығарып алдық полностью, кәм, фуловый. Сешкіні да разырнойтта да скрафтетіп қойдым. Енді рейдті бастау керек. Қасымызда Город Бандитов болды. Сияқтан коптер сатып алдық та рейд жасайтын үйлер іздедік. Ойбай! Адам шықты ішінен! Өлтірдім. Ема, басы әріп қалды. Ішінде адам шыр. Не-не-не-не-не. Бірдене-бірдене деп жазатыр чатқа. Так, компоненты. Тихо. Қара отыр затты. Оооо, 2000 сера. Так, аз мазаттар қалдырып кете берейік өзіне. Біз рейдблок алмай, рейдблок алмай рейд жасаған қалай кетті. Өз ашып кетті. Мазич. Ракета қазір блокта, поэтому фугасны гранатами рейд етеміз, чешті ракетаның орнына. Пока что блокта енді, не істейміз енді, одан артық. Тағы атады, тағы бірек оғады. Хорошо, хорошо. О, тек екі есі екен ғой, ё-майо. Екі адам жатыр ішінде. Двойной МВК, мыналар нефтеушка лутайсыз екен. Бізге бар ғой кешегі қазының үйін тауып керек, білесің бе? О-хо-хо! О-о, плавленный 2400 сера еще. Бізге бар ғой, Леон, бізді кеше білесің ғой нефтеушкада душкамен өлтіріп кеткен қазы екен. Соның үйін тауып керек бізге, срочно прям бар ғой. Бізді кеше нефтеушкада өлтіріп кеткен адамды іздеу ондай қатты қиын болған жоқ. Неге десеңіздер, ол
Яғни нефтеушканың қасында тұрады. Яғни оған жақын жерде тұрады. Соңғытан да сол маленький нефтеушканың қасындағы островтағы үйлерді іздеп бастадық. О, маяктың да қасында тұруы мүмкін, сонысы ма, типа переработчиктің. Астымызда металлический. Қайс. Астымызда. Тихо. Мен ойымша ол осының үйі сияқты, потому что да нефтеушкаға тез келді. Міне дәл алдымызда онда анда үлкен печкісі бар, қасында металлический үй. Так, ондай болатын болса, мынаның барлығын тастаймын. Үйден деген фугастар алып келем, разрывнойлар алып келем. И бақ кешеміз мынаның үйін. Мына жақта тағы да бір есік тұр, шкафы жоқ. Мынау жат шкафы осы. Лақтырып отырмын, білмеймін. Тезірек рейдету керек, тезірек рейдету керек. Жап жаңа печкі сынып қалды, просто андай печкіні сүндіріп тастаған сияқты, сынып отырсың ба? Ешкім жоқ. Кім жоқ та? Шкаф басқа жақтан. Блин. Ай, мына кеше френдтің үйі емес сен ол деген. Походу бір голый үй ау деймін бауыр ғой, ондай қатты ресурс жоқ ау деймін. А, міне шкафы. Мынаны жартып тастап онда бәрін. Нема граникпен рейдеткен кайф па дедім ғой кәдімгідей, хпын деген. Жида, кәдімгідей. Өзіңдің де ананың да хпсын. Оо. Міне шкаф. Ну, нормально, енді 26000 углі бар нада да? 26000 углі болса, онда мынаның сирасы қайда сонда? Менің ойымша осы сырфтағы барлығы үйді рейдеп тастадық. И потом ойладым мен, жаңағы френдтің үйін таба алмай шығармын деп. И потом кетіп баратқанымызда бір кішкентай магазинді көріп қалдық. Соны рейдетіп кетейік ішінде мүмкін ресурс болар деп. Соны рейдетіп болғаннан кейін коптерге отырып кетіп баратқанымызда мынаны көрдік. Фугастың қыпсы кетіп жатыр ма? Ей! Элкаме атты біреу! Астымызда не? МВКи осының үйі! Жарылса жарыла берсін, дәл астымызда го бірге! Таптық үйін! Үйін таптық! Менде 8x пен? Күте тұр, мен алыстан алам, алыстан алам, сен сол жерде ол! Мен қаптанымда кетіп қалған ау! Мына жақта 200 зондарда! Маған қарата кел! Есі үшін фугаспен жабыстырып жүр, понял? Мен дәл алдымызда, дәл алдымызда! Аха, осы жерлерде! Үйіне хом жасап, арттан шығуда мүмкін! Мен алда! Мына френд! Мен жоқ жабыстырып жүрді бірем! Бала ұсталды. Иә, мені өлтіріп тастады, но бірақ мен Леонға сразу тапа лақтырдым. Леон қолындағы фугасына гранатамен өлтіріп тастады. Енді үйін смело рейдетеміз. Фугаспен берем бе? Жоқ, мен қазір не істеп тастаймын, тек просто редблок беріп тастаймын. Қарап отыр. Арттан. Менде калашым сынады. А, вижу. Болды, өлді. А, да, кіді. Ада, кіді. Тихо. Қаспен лақтыр жану. Все, болды балаға хана натуре. Просто хана натуре, бар ғой. Үйінен шығармай өлтіремін ғой. Лута ойында мен уже. Бір гаражға қалды. Жүгіріп баратын. Мына жақта хазмат жатыр оның. Аха, міне жүр ғой. Урод. Томиган алып кетейін өзіммен бірге. Основа соса, МВК болу керек. Келсін, қап қараған ау еще, не кір кәдімгі, урод, көрінбейді тым да. Так. Бір лукпен атып жүрмін ау ғой, лукпен атып жүрген. Блочш демен, понял? Өріп қалмай ау. Болды. Просто уничтожыл ғой баланы деген братешканы. Кешегі біздің нефтеушкамның ішіндегі ұрлап кеткен заттарымыз қайда, малына төре. Міне жатыр граниктері. Турель. Екі аэродроп кешегі бізден алған заттар. Шкафын деген андай жесткий МВК окномен қоршап тастаған ғой, прикинь. Шкафтың өзін сындыра аласың ба? Сындырдым. Сосын андай зат біткен күні ала саласың. Ха, алып тастағансың ба, хорош. Ема, басың деген сен кәдімгідей башка ты. Ресурс деген базара нет екен, просто бар ғой, ежі. Просто самый главный, атам сететтік. Самый главный полностью рейдетіп кеттік. Үйінде ресурсы жоқ.
Нана бурук басна.